Бейбіт өмір адамзаттың ең асыл бақыты. Гүл мейірім мен тыныштықтың белгісі, ал оқ қайғы мен қасіреттің белгісі. Жоқ, соғыс басталды ма? Балаларым аман болсын! Анашым, адамдар неге соғысады? Адамдар кей уақытта мейірімді ұмытады. Мен елімді қорғауға барамын, бейбіт өмір үшін күресемін. Аман орал, балам! Аспаннан оқ жаумасын. Гүлдер құлпырсын, бейбітшілік болсын. Аспаннан оқ жаумасын. Гүлдер құлпырсын, бейбітшілік болсын. Гүл жайқалсын, оқ аспаннан жаумасын. Иә, құдіретті гүл, қараңдар, бұлттар тарап жатыр. Күн шықты, гүлдер құлпырды. Гүл жайқалсын. Біз бейбіт өмірді сүйеміз. Соғыс болмасын. Әлемде тыныштық болсын. Біз бейбіт өмірді сүйеміз. Әлемде тыныштық болсын.